Ағымдағы жылдың 10 қарашасына дейін Жамбыл облысында коронавирус инфекциясының 16101 жағдайы тіркелді. Соңғы тәулікте 20 науқас анықталған. Биыл қауіпті індетке шалдыққандардың 12% 14 жасқа дейінгі балалар екен. Былтыр бұл көрсеткіш 5% болған. Бұл туралы Жамбыл облысы санитарлық-эпидемиологиялық бақылау департаменті басшысының орынбасары мәлімдеді. Спикердің айтуынша, соңғы айларда аурушаңдық көрсеткіші төмендеген, тамызда 5289 коронавирус жағдайы тіркелсе, қазан айында 914 науқас анықталған, яғни аурушаңдық 5,8 есеге азайып отыр. Коронавирус індетінің ең басты тиімді әдісі ол вакцинация деп айтуға болады. Бүгінгі күнде бүкіл әлемде миллиардтаған ересектер вакцинацияға қарсы неше түрлі вакцинамен екпе алды. 12 жастан бастап 17 жасқа толған жасөспірімдер егіледі. Жүкті әйелдер арасында тек 16 және 37 арасындағы апта жүктілігінде ғана жүкті әйелдер егіледі. Және 42 күннен кейін, жаңағы босанудан кейін емізулі аналар егіледі. Мамандар қазіргі уақытта жасөспірімдерді 12 жастан вакцинациялау әлемнің 20 елінде бар екенін айтты. Қытай Халық Республикасы 3 жастан, АқШ 5 жастан асқан балаларды вакцинациялауда. Ал Канадада 12-17 жастағы жасөспірімдер коронавирусқа қарсы толық егілген. Бұл вакцинация біздің елімізде, оның ішінде біздің облысымызда тек тегін және де өз еркінімен жүргізіледі. Осы жаңа тағы да ерекше көңіл бөлгім келеді, өйткені халық денсаулығы кодексінің 77-ші бабына сәйкес жаңағы медициналық, әр түрлі медициналық процедуралар, оның ішінде вакцинация тек қана жаңағы пациенттердің келісімімен жүргізіледі. Нейли Орынбасарқызы елімізде ревакцинациялау шаралары қараша айының соңына жоспарланып отырғанын да мәлімдеді. Перизат Қуатқызы, Ернар Сегізбаев, 77 News.